Ақш бір айдан соң дефолтқа ұшырауы мүмкін, себебі Конгресс ұлттық қарыз шегін ұлғайтуға асықпай отыр. Президент Джо Байден өкілдер палатасының спикерін ел экономикасының тұралауына жол бермеуге шақырды. Өйткені үкіметке елдегі қорлардан және шетелден қарыз алуға рұқсат берілмесе, бірнеше аптада жалақы, жәрдемақы мен өзге де әлеуметтік төлемдерді өтейтін қаражат болмай қалады. Десе де Республикалық партияның бақылауындағы өкілдер палатасы бюджет шығындарын елеулі азайтпай, ұлттық қарыздың шегін көтермеуге бекініп отыр. Ал демократтар мұндай шартқа көнер емес. 2011 жылда екі жақтың осындай текетіресі ақштың несиелік рейтингісі мен инвестициялық тартымдылығының нашарлауына әкелген еді. Байден республикалықшылардың ұстанымы ел экономикасына қауіп төндіріп, әлем алдында беделін түсіреді деп мәлімдеді. Қазір елдің ұлттық қарыз 31 триллион доллардан асып кетті. Еліміздің қарызы 200 жылдан астам бой жиналып келеді. 4 жыл ішінде Трамп бүкіл мемлекеттік қарызды 40% арттырды. Ал дефолтпен қорқыту қазір мүлдем жауапсыздық болар еді. Бұл пайыздық мөлшерлемелердің өсуіне, несие карталарының, ипотеканың пайыздық мөлшерін көтеруге әкеледі. Жұмыс істейтін орта тап және қарт адамдар қиналып қалады.